Хабарымыз жалғастырамыз. Өңірде сәуірдің 15-нен мамырдың 30-на дейін балық аулауға тыйым салынған еді. Алайда Железин ауданында уылдырық шашу кезінде бұл заң бұзушылықтың 26 дерегі тіркелді. Железин ауданының полиция қызметкерлері жедел алдын алу шарасы барысында өзен көлдер жағасында кезекшілік жүргізді. Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 383-ші бабына сәйкес 9 хаттама толтырылып, 2 ауыл тұрғыны ұсталды. Олардың резеңке қайық, 2 жұп резеңке етік, 2 фонарь және көк серке шолтан түрлері бар 21 килограмм балық алынды. Осы факті бойынша Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 383 бап 3 бөлігі бойынша әкімшілік материалдар жасалып, іс сотқа жіберілді. Еске салайық, құқық бұзушыларға 20 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Мөлдір Сағидолла, Ертіс ақпарат.